Европалық бизнесмендер Маңғыстау облысында жасыл сутегін өндіретін кәсіпорын салады. Швед-неміс компаниясы Қазақстанның бұл реттегі әлеуетімен жақсы таныс. Қасым Жомарт Тоқаев сапарының екінші күнінде олармен арнайы кездесіп, бұл жобаның жүзеге асырылуын өз бақылауын алатынын айтты. Свевинд Групп компаниялар тобының президенті Вольфан Кроппен кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев жаңартылатын энергия көздерін пайдаланудың маңыздылығына тоқталды. Әсіресе сутегі энергиясына ерекше назар аудару керек. Сізді жеке көргеніме қуаныштымын. Біз Нұр-Сұлтан қаласында кездестік және бұл кездесулер нәтижелі болды. Біздің үкіметпен сіздің компанияңыз арасында осы келісімге қол қою арқылы біз алға қарай үлкен қадам жасадық деп ойлаймын. Сіздің компанияңыздың жұмысын Қазақстанда оң бағалаймын. Сондай-ақ президенті бельгиялық Джок Кокерли компаниясының басқарма төрағасы Жан-Люк Муран Жбенде кездесті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстандағы теміржол локомотивтері мен жаңартылатын қуат көздерін жаңғыртуға бағытталған инвестициялық жобаларды іске асыру перспективаларын талқылады.